Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men bugun sizlarga grechkadan pishgan grechkadan salat yasaganimni ko'rsatib ketaman. Men grechkani birinchi tovada azgina bir qoshiq o'simlik moyinda qizdirib, keyin suv qo'shib pishirdim. Ona kutib turdim azgina niq pishib bitmasin niq. Yumuşak bulmasın. Bunun için 200 gram gречка gerek buladı. Ana yuvup tabada kızdıramız. Azgine bir kaşık may koyup su koyup pişiremiz. 200 gram alamız yetedi. Mina etkenimdegide minim gречка mina pişti. Görgenizdegide ana nindi güzel, çıraylı. Bikni katı pişirirge gerekmez. İzilgençe ana yarım buçuk петрушка куямыз. Мында бір анарның түшләрі біз ярымына куямыз. Бір чай қашық тұз. Бітті лау-лауы төркідан өткерілген. И бітті савзы. Біз аны тұзы төркідан өткердік. Біттеден етеді. Міне қазір салатымызны қыла башлаймыз. Еще бізге май керек болады. 2 столовый кашық и ярым лимонны соғы. Әзір міне гречкамызны көрдігіз ненде құры ол. Аны өзіңгіне ашап болмайды. 2 кашық ашағаннан кейін, егеннен кейін тамақ қатты қылады. Міне лау-лауына қойдық төркінің өткерілден. Қазір хаучымызны қоямыз. Üstüne yarım buçuk petruşkamızı koyup tuzumuzu sipemiz. Bunda başka spesiyeler gerek değil. Fakat bunda tuzuna gerek. Bunda hazır yarım anarının tüşlerini koyduk. Bizim sos kalan idi. Hazır sosumuzu koyabız. 2-3 kaşık bunda gerek. Üsümlük mayı. İ, yarım limonun soku gerek buladı. Мына біздің мен бүгін қылған салатым нендей гүзел көріне, гүзел чырайлы арағыштырамыз. Біздің салатымыз таяр ешке. Айткенімдегідей гречка бік гүзел келеді біздің организмға. Аны әрдайым ешіміз керек, лекен аны әр күні ейіп болмайды. Ол бік құры шығады. Қана қақылып қына пішірмесең де, қанаға қылып қына чок майлар қойсаң да бар-бір құры болады. Айтасым келі, мына бүгін мен қылған салатымны қылып көрігіз. Бек гүзел, бек татлы шығады бұл. Ешке де бек гүзел болады. Ярым лимонның соғы керек болады. Барығызға да мен тілеймін яқымлы іштаха. Сау, саламат болығыз. Каналыма абона болығыз.